енді хатшығыза көмектесейік. Әріпін үй ашығына апарайық. Е, дұрыс па? Жоқ. Ө дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Ә дыбысы. Дұрыс па? Я. Жарайсындар. Достар, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Е дыбысы. Ерін. Хатшығызға тағы көмегіңіз керек. Ө дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Ә дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Е дыбысы. Дұрыс па? Я. Рахмет, достар. И дыбысы. Ит. Хатшығыза көмектесіп жіберейік. Е дұрыс па? Жоқ. Ө дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. И дыбысы. Дұрыс па? Я. Жарайсындар. Ө дыбысы. Өрмекші. Хатшығыза көмектесіп жіберейік. Ө дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Е дұрыс па? Жоқ. Ө дыбысы. Дұрыс па? Я. Рахмет, достар. Ө дыбысы. Үлгіш. Хатшығызға тағы көмегіңіз керек. Ә дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. И дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Ө дыбысы. Дұрыс па? Я. Жарайсындар. Ө дыбысы. Экскаватор. Хатшығызға тағы көмегіңіз керек. Ө дыбысы. Дұрыс па? Жоқ. Е дұрыс па? Жоқ. Дұрыс па? Я. Рахмет, достар. Қазақ тілінде я, йо, ю жіңішке белгісі, жуан белгісі қосалқы болып саналады. Я дыбысы қысқа и, а дыбысынан құралады. Йо дыбысы қысқа и, о дыбысынан құралады. Ю дыбысы қысқа и, у дыбысынан құралады. Назарыңызға рахмет. Дыбыстарды қайталап жіберіңдер. Достар, видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіз. Сау болыңдар!